Үйіңізге игілік, бағы бізім телекараушылар. Россиядың ертенлігі деп аталған телекөрсетуімізді бастаймыз. Сіз білгеніңізше, озған елді Россиядың президенті Владимир Путин оқытушы насихатшы деп елін белгеген. Сол ел енді ұзына келді. Әйелдің елі басланды. Ама оқытушылар ақында хабарлауымызды біз тоқтатпаймыз. Не десе, бізім республикада, ноғай халықтың ішінде, өзлерінің атларын сыйман айттырған оқытушылар, астуылар. Олар көптегі оқытушылар династияларында туғанлар, емтербияланғанлар. Сондай оқытушы ақында бүгінгі бізім хабар. Оқытушының құлығы еңіл туыл. Ама ауырған балалармен құлық ету, ол екі кере қайта да күшлі юк. Сондай ауырған балалармен Альбина Меңлібиевна Баисова Черкестің индустриал-технологиялық колледжінде құлық етеді. Ол бұл колледжге Карачаевстың қаласында педагогикалық институтты құтылғаннан соң 1989 жылда келген. Еммені сосы елардан бербетін бұл коллективті құлық етеді. Коллектив біз құлық еткен әдемлер, ол да бізім екінші әйеліміз. 2017 жылда Альбина Меңлібиевнадың басшылығымен колледжді ауырған балалармен құлық ететін бөлік ашылған. Ем Альбина Меңлібиевна сол бөлікті басшылайды. Қараңыз бізім көрсетуімізді. Оқытушының құлығы бірде еңіл болман. Ама ауырған балалармен құлық ету ол бүтінді үйкен яваплық ем ауыр юк. 2017 жылдан алып республикадың басшысы Рашид Тимрезовтың тоқтасымен Черкестің индустриал-технологиялық колледжінде ауырып үйлерінде отырған балаларды оқытатын негізгі бөлік ашылған. Оны ұста оқытушы психолог Альбина Меңлібиевна Баисова басшылайды. Өзінің яс ярдамшысы Диана Альбертовна Казакова-мен бірге ол ауырған ясларман қызларды әдемлер арасында айқаспа, білім алып, келіскен кеспіді алып, яшауда өзлерін таппа үйретеді. Мен Тоқтамыс ауылынанмын. Менім атам Мижев Меңлібей Әжі Мұрзаевич. Анам школда оқытқан Айсесе Перовна. Оның айтқым келеді әне сөйлі ондай сұрау болғаннан соң оның сестралары Жентхан Кубраевна, Қырымхан Кубраевна менің тетелерім. Орын еткен ісілері сау яшаулары бақсыланған оқытуға, балаларды оқытуға. Соларға қарап, менде кішкейлей бері оқытушы олық болып қарледім. Басында школды оқыған заманда неге басқа профессиямен кеттім, оқымаға ше. Технолог швейна производства. Онадан соң кенемде айланып келіп, соқылыққа, со іске. Сондан себеп кенемде оқып құтылғаннан соң, Карачаевте оқуымды құтылдым. Емінде оқуым құтылғаннан соң 1989 жылдан бертілі мен мында мына колледжде құлық өтетінім. Бір кесек ел болады ашы құлық өтетінім. Кенемді ісім ма бек ярайды, құлығым маға бек ярайды, сөйлөді ететін құлығымды яратамын. Құлығымды еткеннен соң сүйіп өтпей керек деп білемін. Құлығымды сүйемін. Мына балаларыма құлық өтпе үшін айтсаң бек добрый болмаға керек деп білемін үйректен алып. Кенемде балалар болғаннан соң яшауда әркімде де затта болады. Кім затқа қайт келсегін білмейсің. Но, болғаннан соң балаларды оқытпаға керек. Олар адамдармен сөйлеп білмей керек. Адамдармен айғасып сөйлеп, яшауда яшап білмей керек. Бір кесектен бұртылы мында құлғы өтемін, яс әден болып кегемін, кенемді ісімді төмен түсірмей құлғы өткім кеген. Тамадамызда бізім Байрамуков Ахмат Ибрагимович құлғы өткенімізді сүйгіп, басында құлғы өткен заманда мастер производствосына обучение болып құлғы өткен. Онадан соң мен заведующий отделением болдым. Онадан соң құлғы өткенімді көріп, затқа келіскенімді көріп, мында руководитель отделение етіп салды. Бек разыман тамадамызға, сау болсын, құлығын ару біледі, бізді үйретеді, қайды болсақ та бізді үйретіп сөйлеуге шикарлейді. Мені
Ozan yıl bizde oktuşu nasihatçının yılı deyip belgelendiğine de bizim başımızın ukazımın. Mine son yıl kayıtta sizin kolunuzda bir türlerinizle rakip mi? Bir yalnız atlar kirgen bolar kolunuzda. 23 yılda got pedagoga i nastavnika boldu. O yılda bizde kop amal-amalar kelisken zatlar boldular. Kolumuzdan gelen zatlarımızı biz ettik. Bizde ikon көп кылгы өткен көп окутушулар өзүн наставник этип салдылар. Мен де наставник болуп өзүм мен кылгы өтөтөн кызван бирге наставник болуп жүрөмүн. Арадын да өзүн жашаганда ойлор, үмүттөр болот. Муну Незат акында ойлонасың. Незат акында кардесиң муну жашаганда. Мине сөйлөгү оюм менин дүйнөдө тынчлык болууна. Dünyada tanışlık bolsa her kay, her kimde de kulluğu da bolak, sağlığı da bolak. Sağlığı dünyamızda tanışlık bolsa biz de tanış yaşayak biz. Kalgan muratlarım benim aytaq bolatan her ayelde de, her ademde de tanışlık bolup sobalarımızda karap, östürüp, tüz yolga salıp östürgünün sonu tilemen kütürüsüne de. Айтақ болатаным, менім тетяларым Қырымхан Кубраевна, Женілхан Кубраевна өмірі құлық өтіп келгенлер, кітапларды оқыту, оқушыларға түзгенлер. Соларға қарап, менің анамды школға құлық өтпеге мұрат етіп, соларымның арқаларыман көп школға орнасқан. Олар оқушы болып, көп балаларды оқытқанлар. Карлегенлер, мен оларды сөйлөгүчү эсимде түрлү-түрлү методичкалар жазганлар, көп жардам эткен деп билемин огай окутуучуларга. Яшоодо эк аптелеримде мына бек түз адам болгондор билемин, оор эсимде энди бек сүйгөнлөр кулукларын, бек карлегенлер окуучу, окутуучу билимли болмага бизди сого карлейтаган эдилер. Ауырған балалармен қолық ету үшін икон ерек, шыдамлық, ем сабырлық керек. Сосы елардың ішінде Альбина Менгілбеевна икон солып еған, ем өзінің ұсталығымен басқа кеспілі психологлармен бөлісер үшін оқытушылық құланмалар язады. Индустриал технологиялық колледжінің директоры, саясат ілмілерінің кандидаты Ахмат Ибрагимович Байрамуков Альбина Менгілбеевнадың әрекетшілігіне жоғары белгі береді. 7 жыл мындан алға Рашид Бариспиевичны оны убла республикабызда биринчи базовый болуп центр ишлеп тебиргенди. Сакат сабичлиги, билим, усталык берге кайдам ул ауралары болган сабилиги. Деп аллай программа ишлейт да биз биринчи болуп иштеп тебиргенбиз. Кертүү устазыбыз Менгилбейни кызы Альбина 30 жылдан көп иштейди колледжибизде. Бүгүнкүндө заманын да аямайын, билген билимин ачык жүректен ишин бардырады. Bugün künde biz Allah ustalabla kerti de es bölüp alaga işle yencerlerini de jaraştırıp madar izleyip biz alanı işle yerleri ve bek kerek zattı. Söz üçün Respublikada köp sabiyle barla üylerinde oturgalla. Ала үйлеринде олтурмайын, милletни ичине чыгып, кайдам ишлерче, окурча, оллай мадар болуп программа иштейт да биз аны бардырга күрөшөбүз. Энди анча жыл иштеген адам, иги да билими да бар, кесин да халиси да аламат алтын, бүгүнкүндө жаш устазларга да болушады, кесибла калмайын, колледжбла калмайын. Методическая разработка деп аллай затланы чачып республиканы ичинде болушкан этеди хар устазга
Sözçü biz kesibizde alanı barında okuturga madar da yoktu. Biz okutabız programist bulak aydan povarlanı. Kalgalla har образовательный учреждение да har колледжде немесине көре направлениясына көре алада ол ишни бардырга керекле да ол ишни бардырыча болушкан этеди методист жанбыла Альбина Менглибиевна. Сыйлы оқытушы насиплі әйелдің анасы Альбина Байисова өзінің сүйген құлына мұқаят. Әлбетте оның тәрбиеленушылары да оқытушыдан келетін жылылықты сезеділер, оға сенеділер, ім жүректерін дүнияға ашадылар. Бұл азбарға кіргенде жоқ. Оның кеңлігіне, ярасықлығына, тазалығына ем тереклердің, шешекейлердің көп ем түрлі болғанына сұқланасың. Бұл азбар Әділхалқ ауылының яшаушысы Раиса Бойка Керейтовадың ата юрты. Раиса Казиевна өзі белгілі финансист. Көп еллар республикамыздың қазнашылар управлениесінде құлық еткен. 9 ел Түркияде, соң Москвада яшаған. 5 yıl артта анасы Рабиат дүниядан тайғанда Рая туған юртына қайтты. Ұлы аталық қауғадың ветеранлары Қази ем Рабиат Керейтовлардың әйелдерінде 6 қыз туған. Саулай қызлары да жоғары білім алып, әйелдер түзіп, түгірікті ауылларында яшайдылар. Ата юртлары иесіз қалмасын деп Рая Москвадан туған еріне келіп, атасының өсетін яшауға ендірмей сүйді. Атамыз бізді балалықтан құлық сүйерлікте тәрбиелеген, бір-біріңізден бірде айырылмаңыз деп тұрған. Соның үшін мен де аптелерімді, сіңлімді, үйімді төгірікке ұямын, дейді Раиса Казиевна. Бүгінде ол жалғыз туыл, оға қонаққа аптесі Евгения келген. Авамыздан ақамызға сау бол деп айтпау керек, біз олар бізді міне ертекте тұрсақ біз кішкі сыпыралар еді. Эми суу сыпырага утратаник ашпы. Біреу жок болса папа Женя кайдады, Райхан кайдады, Шляхан кайдады деп отурмайтан эдилер. И биз көтөрүмүздө отурсак эми суу сыпырага ашчымыз дие. И суу заманда биз папа бизден сурайтан эди, кимге зат керек, тышколда кайтесиңиз не деп сүйтүп өскөнбүз. Татым болуп өзү өзүдө айтып туратан эди. А менин семьям надый болгон. Ну, мен семьям салай қауғада ойт қаман, ялғыз қаған деп соны айтатан еді. Біз сон үшін көп зат тыңлап тұрғанбыз. Біздің ақамыздың авасы да, ақасы да ерте өлгендер. Біз көрген жоқпыз. Саулай хабарды пападын айтқанынан білеміз. Міне мына қаралды, мына қаралды да атамның атасының атасы бірінші болып мына қаралдыға келді. Шабазаун деп ауыл болған жоқ енді. Алақай ауыл болған. Олар мында міне сөйле қырдың басында фермалар ашадылар да, яслар сүйтіп олар керейтілер, наймандар мында атлар асырағандар. Мұндан қырдың басынан суяғарға дері мына жол болған жоқ. Мына федеральный трасса сөйлеуге. O zaman da boğa yok. Bundan sırası suğa deyip atlar tüsüp durganlar. İyi ayda tane de üç kuy var idi deyip. Kırdın basında bir kuy, ondan tüskünde bir kuy, iyi bizim avlada bir kuy. Bu azbardın özünün büyük derek tarihi var. Oğırlı yurt deyip boğa avdaslar bosına aytpaydılar. Köp zatlardı Raya özünün kollarıman kurgan, ekken, yarasqılagan. Әптелі сіңділердің ең икон өктімі ембайлығы ата юртларында әлі 17-ші өмірде Шабаз ауылы түзілгенді 20 елдан артта қазылған бұрынғы құйы. Оның түбінде керейтлердің тамғасы ем құйы қазылған ел таслардың үстінде соғылғанлар деп атамыз айтатаны еді, дейді Рая. Яшаған ерлерінде түрлі емісілерді екпеді, аталары қазы үйреткен. Ел сайын біз 6 қыз қазғырлар алып, атамыз бен бірге тереклер екпе шығатан едік, ем әр теректің өз аты бар еді, деп ескереділер Раяман Евгения. Ол 39-шы елда армияға служить етпей кеткен ба. И вот ол даже міне өзінің ерларында да язған
az barımdan uzgarıp kardeşlerim vardılar. Medine men Kenjahan ul abdesimin karındası artımdan yılap kaldılar dep yazgan edi. А ондан соң қауға басланған. Ол армиядан қауғаға түскен. И қауғадан қайтқан заманда міне мына үйде біреуді жоқ. Есік ашылып деп жабылып тұратан еді дейді. Зыйық-зыйық деп ат ағатпан келгенмен біреу анам мен келдім қауғадан сен қайдасың деп бақыраман дейді. Біреуде жоқ дейді. Кеште келген. А таңғатқандай жиылып қоңғысларым келділер дейді. Раядың атасы мен анасы әлемет әдемлер болғандар. Олардың сүйімі, емсіл сүйімді сау яшау бойы сақлағандар ақында айрым кітап язба болайық. Екеулері де ятлаулар язғандар. Сол ятлауларда қауға иларын еске алып толғағандар. Атасы қазы соғыста елдасларымен ер асқан. Совет Союзының бәтірі Мұрат Кардановпен юқ дос болған, қоңсыларын үйінде үйіп, қауға айларын еслеріне алғаннар. Ну, ол мына отырса, елдасыларын елер көппек жиылатан едіна қоңсылар, Афқай деп, мерді бар едер кетер, Құсы. Олар жиылып отырсалар, папа несамада болады. Та ерларын ерлайтан еді. Міне біз сиятварение деп айтамыз, о ерлайтан еді оны. Нау қауғадан келгенде екінші күн ертекте тұрғанда жазған. Кеште келген и аңлаған семьясында біреуде ғай жоқ деп аңлаған. И кеше өзім шашағарып шыққан мына сиятварение деп соны жазған. Первый день после окончания войны. Қатты қауға құтылған, ата юртым бос қалған. Тең қардашылар тыңлаңыз, көңілімдегін айтайым, толтырып құйып стаканға сізбен бірге тартайым. Менім ерім қайғылы болған затты айтайым, столда тұрсын стаканым, ерлап болсам тартайым. Басымдағы қайғыды қайда алып таслайым, сіз тыңлаңыз отырып, мен ерімді баслайым. Қатты қауға құтылды, үйге қайтып мен келдім, басамақтан мен кірдім, қара қайғымен көрдім. Үйге кірген заманда көңілім яман бұзылды. Мендей болып біреу де даяна алмас өзі де. Анам, келдім қауғадан, алдыма сен шықпадың. Анам, қауға құтылған, сен бір шейді айтпадың. Анам, анам, қайдасың? Ережеп қайда, Мамеджан? Бұл күнді мен мұтпаспан, сес бермеді бір исан. Дүрт мүйісті айланып, олтырдым мен сұлайып. Қаты қауға құтылған, ата юртым бос қалған. Әскерге мен кетке мен 40-шы жылдың соңында, 40-шы жылдың, аз барымдан озғарып қардашларым барғанлар. Кенжахан мен Медине ұзымнан қарап қалғанлар. Көп қайғы бар басында кімге барып айтайым, қауғадан келген күнімді қайтып енді мұтайым. Көп қайғырып ойланып, ауыспаға едім ақылдан. Көңілім яман бұзылып, даяна алмаймын басымнан. Өлген болсам разы едім, бұл күнді көрмей көзлерім. Үй ішінде айландым, сес бермейді әйелім. Жоғардағы Алладан сұрамаға қорқамын. Незат үшін енді мен бұл дүнияда қалғамын. Көз жасларым шығырып, қара егіт елайым. Тентірекшіп оралып, жалғыз үйде ятайым. Кеше ятқан заманда түсіме ана менеді. Оның айтқан сөзлері құлағыма келеді. Өз түсімнен сескеніп, кеші тұрдым мен қатқып. Түсімде анам сұраған, не кеш келдің қауғадан? Азбарды сен сақларсың, үш үйгітті яшарсың. Екі ару қардашылар қара ерді ятырлар. Бізім телерадиокомпаниядың архивінде Рабиат Керейтовамын көрсету сақланған. Соның үзігін сізге тағы да бір кере көрсеткіміз келеді. Исполнитель келді ауызға. Рабиат сені неге советке шақырады деп. Хайыр ма деп сөйтін. Жиылғандар анда депті күледі. Соң бардым, барсам, мендей қызлар жиылғандар мені комсомолға алып боладылар. Комсомолға қайтып алыпты. О, мен 16 жасында мен. Бір жасымда өстіртті, мен қамсамал қалдылар. Сонымен со қамсамал болып ашық ұлық еттім, көтерісімен де үйірдім.
Atım da айтылды. Звинаны, звинаны ішінде де көрдім. Сол уақытларда Киевті бен бітет деп на хабарлар шықты. Қауға басланды деп. Киевті бен бітеткен деп сау қыралға яйылды. Германия фашистер қардаштарына кірді. Та ана туғандар бастарын төмен салдылар. Окоп қазба бар, яқсы деп қаты хабар алдылар. Үйкөндерден хабар келді, кеше тұрып кетпеге. Таңмен түннің арасында Қобан судан өтпеге. Қобан суы қатеді, алып қашты арбады. Біздің қауым қызлардың көрмегені қалмады. Арба толы судан киімдерімізді алғамыз. Күннің көзі туар тумас дұрыс шақырда болғамыз. Қобан бойда ақ қаяға атымызды жазғамыз. Кирка қазғыр қолға алып, Рошада көп қазғамыз. Ақып қазып арып тұңып, кешті айланып қайтқамыз. Қара ерге өлін түсіп, ат сарайда жатқамыз. Жүзден артқан орыс қарт сейір сынып қарады. Неге мұнда келгесі деп күрмеліп тілі сұрады. Роша бойы қырларында ақып қазып үйіргіміз. Өлін түсіп, күн шарыққа аяқларға кейгеміз. Күннің аяз күннерінде күн шарықлар қатады. Тоқтамай қылық етіңіз деп Смайыл бізге айтады. Юсуп шарық пішеді, Стамбул хан тігеді. Өлін түсіп кейіңіз деп шапу бізге береді. Бұранбай өтбұқ салады, Юсуп кесіп береді. Сілей сорпа ішіңіз деп Стамбул хан келеді. Рахи Керейтова өзінің енді бәр затларды да өз қоларыман еткен. Бұл адам ярасықтың түбі тамырына еткен, не десе оға өз тамырлары күш бергенлер. Ондай адамның қолы еңіл деп айтадылар. Балы қараушылар, сонымен біздің Россиядың ертеңдігі деп аталған көрсетуіміз соңына келді. Біздің кешкі эфирде 16 сәтті 19 дақиқада қараңыз. Мен болсам, сізмен амандасамын. Яқшылықпен қалыңыз.